Биыл қазақстандықтардың қажылыққа бару бармауы екіталай, оған себеп карантиндік шектеулер мен вакцина. Сауд Арабиясының талабына сәйкес, биыл тек Еуропалық одақта тіркелген екпені алғандар ғана қажылыққа бара алады. Одан бөлек қасиетті сапарға шығу үшін тағы қандай талап бар? Биылға қажылық қай уақытқа сәйкес келеді? Ұлағат арғын айтады. Әл-Харам мешіті бұл әлемдегі ең алғашқы салынған мінәжат үйі. Әдетте жыл сайын мұнда 3 миллионға жуық мұсылман қажылық жасайтын еді. Сауд Арабиясының денсаулық сақтау министрлігі биылғы қажылыққа әлем бойынша бар жоғы 60 мың ғана квота бөліп отыр. Бірақ оны қай мемлекетке қаншадан бөліп беретіні әлі де белгісіз. Қасиетті сапарға баруға ниет еткен жанның бірі Зәуре Кенжеғалиқызы. Ол қажылықты осымен екінші мәрте кейінге шегеруге мәжбүр. Менің өзімнің атым Абралы Құнанбай қажымен қажылыққа барған. Елімізге тыныштық болып, осы бұл жатқан карантин басылып, халқымыз, еліміз аман болып, сол бұрынғыдай қажылыққа жол ашылса деген тілектемін. Барша мұсылмандардың атынан тілеуім сол. Квота мен жас бойынша шектеуден бөлек негізгі талаптардың бірі вакцина. Қажылыққа баратындар Сауд Арабиясында ресми түрде бекітілген екпенің екі компонентінде алуы керек. Олар Pfizer, AstraZeneca, Johnson & Johnson немесе Moderna. Қазақстандықтарға тек отандық CasCovid-in, ресейлік Sputnik V және қытайлық HayatVax қол жетімді екені белгілі. Осы талаптардың шыққаннан кейін жасалынған әрекет біздің өкілетті органдар арқылы Қазақстанның денсаулық сақтау министрлігіне және де басқа орындарына сол Сауд Арабия мемлекетін талап еткен 4 вакцинаның бірін Қазақстан азаматтары қажылыққа барған жағдайда салу қажеттілігін сол вакциналардың бірін елімізге алдыру мүмкіншілігін қарастыруды қолға алып жатырмыз. Ислам дініндегі 5 парыздың бірі қажылықты өтеу әр адамның қаржылық мүмкіндігі мен денсаулығына тікелей байланысты дейді ұстаз Қуаныш Әбішев. Айтуынша, бүкіл әлем осындай сын сағатқа тап болған кезде қасиетті сапарды кейінге шегеруде тұрған ағаттық жоқ. Себебі ислам діні адам денсаулығын басты орынға қоятынын айтады. Мына жағдай тұрақты емес. Мысалы, бір қазір қызыл аймаққа біз кіреміз, жасыл аймаққа шығамыз. Жасыл аймаққа шықтық деген сөз қажылыққа дейін жасыл аймақта тұрамыз деген сөз емес. Ертең қайда қызыл аймаққа түсіп қалуымыз мүмкін. Ал қызыл аймақта тұрған мемлекеттен олар ешқандай қажыларды қабылдамайды. Енді қажылықтың болмау коэффициенті өте жоғары. Сол себепті ел азаматтарын осындай қиын қыстау кезеңде сабырлыққа шақырамыз. 2019 жылы Сауд Арабиясы қазақстандықтардың қажылыққа бару үшін 3 мыңнан астам квота бөлген. Ол кезде елімізден қасиетті сапарға баруға 12,5 миллион доллар жұмсапты. Айта кеткен жөн, қаржылық Сауд Арабиясы үшін маңызды индустрияның бірі. Осы арқылы жыл сайын елге 11 миллиард доллар кіріс келеді дейді сарапшылар. Биылғы қажылық уақыты шілде айының 17-сі мен 22-сі аралығына сәйкес келеді. Лағат Арғын, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.